Барлықтарыңызға сәлем, менің YouTube каналыма қош келдіңіздер. Бұл бізде жаңа видео, сіздердің любимый форматтағы видеоларыңыз десенде болады. 24 сағат көк түсте. Яғни мен бүгін 24 сағат бойы только көк цветте қолданатын болам. Яғни көк цвет киім киім, көк цвет тамақтанам. Барлық қолданатын затым көк цвет болады. Видео өте қызықты болады деген үміттемін. Так что сіздерден поддержка күтемін. Көріп тұрғандарыңыздай, дәл қазір мен үйдемін, домашний киімде тұрмын. Дәл қазір біз көшеге шығатын боламыз, соған арнап көк цвет киім таңдаймыз. Вот менде шкаф, қазір ішінен көк цвет киім көреміз. Мінекей достар, мынау менің гардеробым. Бұл жерде менде көк цвет осы джемпер бар екен. Вот қараңыздар, осындай джемпер и... Осындай ұзын туника десем де болады. Бүгін бізде сәл күн суықтау, так что мен бүгін осы туниканы киемін. Беліне белдік байлаймыз, өте күшті образ шығады деген үміттем. Мінекей достар, менің образым дайын болды. Осындай көк цвет свитер туника кидім. И аксессуар ретінде осындай қара Шанель сумочкамды ұстадым. Короче, вот, қазір такси шақырып қойдым. Челлендж өте қызықты болан деп тұр. Себебі өте күшті-күшті қызықты жерлерге барамыз. Қараңыздар, достар, с первой попытки менде синий машина келді. Вот, Hyundai Elantra дейді. Қазір мінеміз, қандай машина екенін көреміз. Шынымен көк болса, вообще потолок болады. Мінекей, достар, с первой попытки жаңағы шақырған таксиім синий цвет болды. Вот, прям мен киіміме үлесіп тұр. Ал кеттік. Короче, достар, біздің бірінші точкамыз Тидот. Тидотқа келдім. Қараңыздар, күшті ғылып оформление істеп қойған. И көзіме сразу көк цветтер көзге түсіп атыр. Қараңыздар, осындай вывескалар, мынақта көк машина тұр. Өмшен көк цветтер бұрын байқамағам. Енді байқап атырмын. Ал кеттік ішіне кірейік. Ал кеттік, достар, Тидотқа. Мына жақта, достар, көк цветтен маған көк моти көзіме түсіп тұр. Прям менің киіммен пацет болып тұр. И мына жақта бізде пепси бар екен, көк цвет. Потом осындай сүттер бар көк цвет. Мыналардың барлығы фиолетовый. И мынау бар екен, мынау оранжевый. Вот бізде мына жақта баристалар жұмыс істеп жатыр. Мынақта мен. Вот көк цветтен бізде тағы да осындай снектер бар. Бұл бізде походу пряники. И нан көк цвет что-то таппай тұрмын. И мынандай көк цвет бар екен. Бұл енді ашық көк, прям голубой. И вот мынақта қалғандары барлығы острые палочки. Дәл қазір біз синий моти алатын боламыз. Вот мына жақта именно осы көк түсті моти, қалғандары вот жасыл, ақ, розовый, қоңыр. Именно осы керек бізге. Вот қазір заказ берейік. Мынақта баристалар осы емес сияқты. Маған короче вот синий моти баунти, иә. И потом матча баблгам. Бізде матча баблгам дегеніміз синий түсті матча. Қазір заказ беремін, сол кезде сіздерге көрсетем. Потому что ол чай бізде әлі менюда жоқ. Енді менюға енеді. Так что вот заказымызды күтейік. Менімен бірге болыңыздар. Мінекей достар, біздің чайымыз, яғни бұл бізде матча, жаңағы айтқан матча баблгам. И баунти деген синий мотиіміз. Вот қараңыздар, прям әдемі. Челленджге сай болып жатыр деген үміттем. Мынаққа отырайық, сөйтіп тамағымызды, точнее титотымызды жеп ішіп аламыз. Дәл қазір бізде мини асмр болады. Ой!
Давайте ене дамын көрек. Дамын ен айтып жеткізамайым. Тура бабылғамның кукусы, яғни сағыздың дамы. И матча мен араласқан кезде дамы вообще бомба болады. Мен өтті түрде ішіп көріңіздер. Матча бабылғам. Прям топ. Давайте енді жаңағы мотиді ашып көреміз. Вот осындай моти деп жазылып тұр осы фирмадан. Самый лучший мотилар бізде Тидотта. Басқа жерің мотиларын енді дәмін көргем. Онша ұнаған жоқ. Вот қараңыздар. Бұл бізде моти баунти, яғни ішінде кокостың стружкалары болу мүмкін. Давайте жеп көрек. Мен өзім баунти дегенді, кокос дегенді өте қатты жақсы көрем. Мынау моти прям в точку, ұнады маған. Еще осылай моти жеп, артынша тидот ішсең. Вообще күшті, достар. Маған челлендж өте қатты ұнаватыр. Егер де ұнаса сіздерге, всегда осына челлендж түсіріп жүрге тұрсам. Короче, достар, мен Магнумға келдім. Осы жақтан біз қазір көк цветті заттар алатын боламыз. Яғни үйге керекті, немесе өзім жейтін заттар көк цвет болу керек. Қазір бірге аралаймыз. Ал, достар, мен суретке келдім. Вот на жердің өзі көк цвет болып тұр. И бізде көк цвет ол горилла. Вот бізде горилла манго. Негізі маған ұнамайды бұл. Но ради челлендж мен алайын деп атыр. Бағасы 475 теңге екен. Короче, вот осыны аламыз. И тағы да бір-екі заттар іздейміз. Так, бізде мына жақта осындай детский сулар бар екен. Аликош пен көзайымға алам. Вот мынау бізде тропик. И бір яблочный алам. Вот екеуде көк цвет. Все по правилам. Бағасы 250 теңге. Жасап қоямыз. И келесі рядтағы іздейміз. Қараңыздар, достар. Синий цвет лайс тауып алдым. Прям өзімнің киіммен по цвет болып тұр. Так, ұнтамыз. Достар, қараңыздар. Прям маған что-то оңай болып отыр бұл челлендж. Вот көк цвет Қазақстан шоколад. Яқтың бәрі синий болып тұр. Осын аламыз. И салам. Давайте мне как курить. Вау. Так, давайте Орео. Орео. Классик. Короче, достар, айтым, маған прям повезло болады. Вот осындай көк тук тауып алдым. Вот осындай. Прям менің киіміме в один по цвет болып тұр. Так что знать взять на вам. Менің уже жайлап черешкам толып жатыр. Вот қараңыздар. Кет, дальше көрейік не бар екен. Так, ұзақта. Мына қараңыздар, достар. Қазақта шоколад бар екен. Но мен уже кішкентай плиткасын алып қойдым, так что бұны алмаймыз. Это очень хорошо. Ал, достар, осымен мен қазір кассаға барам. Сөйтіп есептеп, басқа магазиндер аралап көрейік. Осы сол жақта көк цвет тауып аламыз.
Ал достар, бізде шопинг жалғасуда. Дәл қазір мен Меган ішіндегі Miniso деген магазинге келдім, корейский магазин. И, может быть, Марвинге де кіреміз. Давайте бірінші Miniso-ға кіріп көрейік. Вау! Қараңыздар, кіреберісте осындай көк цвет пингвиндер тұр екен. Күшті екен. Вот дәу тұр, ол бізде сері. Наусы прям көк, идеальный екен. И мына жақта бізде көк цвет наушниктар тұр. Маған негіз наушник керек емес. Вот осындай көк цвет. Менде үйде AirPods Max бар, так что маған бұндай керек емес, алмаймын. Қараңыздар достар, мына жақта Miniso-да тура мен үйдегідей осындай мусор салуға ящик ведро тұр екен. Соның көк цветі бар екен. Прям әдемі. Вот жасыл бар и мынандай түрлері де бар екен. Өте креативный, еще бағасы да қатты қымбат емес, өздеріңізге алсаңыздар болады. Және де мына жақта осында неше түрлі скрепкалар бар екен оқушыларға. Күшті екен, бұның бағасы бізде 1590 теңге, өте ыңғайлы десем де болады. Ішінде еще көп екен, скрепкасы бар, қыстыратыны бар. Вот. И еще только көк цветтер бар екен. Бізде мына жақта Miniso-да осындай целый ряд көк цвет болып тұр. Көзім сразу осы жаққа түсті. И мынау бізде бірінші осындай пазл екен. Яғни осы космонавтты пазл ретінде құраймыз. Ішінде 1000 пазл бар екен. И вот мына жақта бізде шахмат. Мынау более бізде бирюзовый цвет. Мына екеуінің айырмашылығы бар. И астында осындай кит сияқты бір игрушка тұр. Походу бұл пузырь шығарады. Яғни ваннаға, кішкентай балдарға қолданған кезде пузыр шығару мүмкін. Осы целый ряд көк болып тұр. Күшті екен. Және де мына жақта осындай көк цвет шлепкалар тұр. Вот наусыз емес, маған бөлем наусыз ұнап тұр. Себебі осы жылы 2023-2024-те осындай шлепкалар өте хит болады. Удобный, саяхатқа барған кезде, киген кезде прям күшті екен. Скоро аламын осындай. Мына жақта осындай игрушка бар екен. Бұл бізде доктор сияқты игрушка, набор. Ішінде қайшысы бар, дәрілері бар, таблеткалар бар. И соның барлығын осы құрастырып қойған. Көз айыммен әлі көш қалып беруге өте күшті екен. Вот көк цвет, мынау осы розовый. Негізі Miniso-да күшті-күшті ойыншықтар сатады. Вот 3+ дейді, яғни 3 жасар бөпелерге ойнауға болады. Мынау бізде комод, яғни туалетный столик қыздарға. Прям күшті. И нияқты осындай кубик-рубиктар бар екен, көк цвет. Ал, достар, мен уже үйге келдім. Мен қасыма Аликош отырып алды, сразу на пакетті көріп. Давай, Аликош, сен анпакинг жаса, мен қандай көк заттар алдым. Короче, мен бүгін 24 сағат көк цветте тамақтанып отырмын. Вот, киім бәрі көк болып тұр, и заттың барлығы көк. Қазақсың, чекалар. Аха. Дұрыс па, челленджге сай ма? Аха, тук, сырный начинкамен. Так, мынау бізде яблочный, да-да. Екеуіңе, көзайым екеуіңе алып келдім сок. Тағы не бар? Орео. Көк цвет. Аха. Дұрыс па? Горилла. Күшті ма, дұрыс па? Иә. Барлығы көк цвет. Короче, вот қазір Аликош екеуміз жейміз, көзайым сәл ауырып қапты. Оған андай тәттілер жеуге болмайды екен. Ал, достар, біз қазір дегустация жасаймыз. Вот мен очки киіп алдым. И және де көк цвет киімді әлі ауыстырған жоқпын. Мынақта біздің вкусняшкалар тұр. Неден бастаймыз, Аликош? Сума. Так, бұл бізде горилла манго көк цвет. Бұны Аликош таңдады. Негіз маған ұнамайды. Бұны энергетиктер Аликошқа ұнайды екен, так что ашамыз. Әке мен ашамын. О, ашылды. Давайте дамы көрек. О, ұнамайды. Так. Вкусно. Аликошқа ұнады. Келесі мен мынау тукты ашқым келіп тұр. Давайте ашып көрейік. Та-дам! Вот осы ұнайды маған. Шнапки!
Ұнамаса да, бірет ішіп көрген тағадам. Ал, достар, мен уже комнатадам, мен киімімді әлі шешкен жоқпын. Және де бізде уже күн батыватыр, яғни уже түн бұл қойды қараңыздар. Мен бұл челленджді азанда бастадым. Әлі бітірген жоқпын, челлендждің барлығын по правилам ойнап жүрмін. Және де, қараңыздар, менде мына жақта көк цвет, ешқандай зат жоқ. Только осындай тоник қана бар. И то бұл уход, бұны кешке жағуға болады. И қалған заттарын барлығы розовый, достар. Бұл челлендж үйге келген кезде сәл қиындау болады екен. Вот қараңыздар, жаңағы Миннесота көрсеткен затым. Нау сумкам барлығы розовый. Шкафты ашып көрейік. А, вот менде нандай бар екен. Көк цвет косметикам бар екен. Қалғандарын барлығы розовый, нана бигуди барлығы розовый. Достар, менің уже ішім пысып кетті. Комнатада отырмын, жаңағы заттарын барлығын жеп. Киімімді әлі ауыстырған жоқпын, прикиньте, уже бізде түн болып жатыр, қазір ұйықтаймыз. Так что мен осымен осы видеоны аяқтаймын, яғни 24 сағат көк түсті челленджін аяқтаймын. Сіздерге ұнады деген үміттемін. Так что сіздерден максимально поддержка күтемін. Комментарияға лайк басыңыздар, комментарий жазыңыздар, және де каналға подписаться етуді ұмытпаймыз.